армысыздар көпшілік, сіздерге аса сұмдық және аса шұрайлы, мәнді, мағыналы, фактіге толы бір сұхбатты ұсынамыз. Бұл сұхбатымыздың негізгі кейіпкері Еменбай Саяхат, аты жөні Саяхат, фамилиясы Еменбай, Қытайда 3 жыл діни оқу оқыған. Осы кісі қазір Қытайдың ондағы қазақтарды қайтып, жерінен айырып, тентіретіп, қарызға буып, бүкіл қазақтың байырғы шұрайлы қоныстарын тартып алып, онда жаңағы су тоспаларын салып, ал бұл қазақтарды ең соңында қарызға буып, қалаластырамыз деген сылтаумен, оның өзін бастарына үйді толық аударып бермей, қарызға буып өстіп, тентіретіп, тоздырып отырғандығы туралы сұмдық фактілерді береді. Әрлеріңіз білесіздер, Қытай билігі қазақ халқына соңғы кезде өте қатты шүлігіп отыр, тісін батырып, таудағы малшы қазақтардың жайлауларының бәрін қоршап алды. Оның барлығы осы тіркелмеген нағыз атажұрт еріктілерінің YouTube каналында бірнеше жылдан бері беріліп келе жатыр. Негізінде жерді жекеменшікке беру басталған кезден бастап, бұл кісілерге жайлаулар мен қыстаулар, көктеулер, күзеулер 50 жылға беріле бастаған. Әр жерде әр қалай, бір жерде 49 жыл, бір жерде 48 жыл, бір жерде 50 жыл берілді. Бірақ жалпы ұзын ырғасы 2045, 2046, 2047 жылдары аяқтайтын осы келісім шарттар бойынша Қытайда жасайтын көшпенді қазақтар, көз алдыңызға елестетіңіз, көшпенді қазақтар ол жердегі қыстау көктеу жайлауларды жүздеген тіпті мыңдаған гектарлап бөлісіп алған болатын. Қолдарында жайлау куәліктері, көктеу, күзеу, қыстау куәліктері болып, бұл жайлауларды олар қаласа шөбін шауып алып, қаласа басқа малшыларға майға беріп, немесе басқа мал өсіріп кәсіппен айналысқан, бірақ жері жоқ басқа халықтарға да беріп, қазақтар кәдімгідей ауқатты өмір сүріп жатқан болатын. Әрине, ол жер қазақтың өзінің ата-бабасының жері еді. Өкінішке орай, қазақтың қолындағы осы ұланғайыр жерді тартып алмақты жоспарлаған Қытай билігі, Қытайдағы байырғы түркі халықтары қоныстанған жердегі сулы, шұрайлы, шұратты жерлерді тартып алу үшін өздерінің саясатын өзгертті. Себебі олар өздерінің сонау 1984, тіпті одан кейінгі 1997 жылдар аралығында саясаттан үлкен қателік жіберіп алғанын кештеу болса да сезді. Себебі жерді жаппай жекешелеу кезінде қазақтардың қолына да жайлаулар мен қыстаулар жүздеген гектар, тіпті мыңдаған гектар болып тиген болатын. Ал керісінше бұл қазақтар жасаған жердің бәрі нулы, сулы, өзенді, шұрайлы, көлді жерлер болғандықтан енді Шыңжаң дейтін осы үлкен территорияға олар миллиондаған қытайларды қоныстандыру үшін міндетті түрде қазақтардың қолындағы қуағашты шаншысан көктеп көтетін осындай шұрайлы жерді тартып алуға тура келді. Ал енді тартып алайын десе, бұл қазақтардың қолының барлығында өле қалғанда 30 жыл, былайғысында 49-50 жылдық жер куәліктері болды. Сондықтан олар өте үлкен арамза саясаттарын бастады. Қазақтарды сөйтіп жайлауды тыңайтамыз, шұрайландырамыз, жайлау тұяқ кесті болды деген өтірік сылтаумен қолдарындағы жер куәліктерін жиып алды. Қайтадан өлшейміз, қайтадан спутник арқылы өлшеп, жерлеріңді құжаттандырамыз деген сылтаумен куәліктерді тағы бір жинап алды. Одан кейін оның бәрін қоршаймыз, оның бәрін қайтадан жаңа шұрайландырамыз, тыңайтамыз, туыстамыз деген сылтаумен бұл қазақтарды басқа жерге көшіріп, сөйтіп ол жайлауларыңа әр гектарына кейде адам басына қарай немесе сулы баулы болғанына қарай төлем төлейміз деп тиін тебен беріп, оның өзін бірнеше жыл берді де соңын серік жұмшақтатып жоқ қылды. Сөйтіп таудағы бәленбай мың гектар жері бар, бәленбай мың, қытайша айтқанда мың жері бар қазақты жерінен бір айырды, қалаластырамыз деп қалаға кеп тықты, оның өзін кредитке байлады. Ал қалаға кеп тыққан жерінің сол үйлердің үй куәлігін бермей, оны не олар сата алмай қарызға буылып, не өз басында жаңа үйі жоқ, немесе тегін бердік деген сылтаумен берсе де басы бүтін үйді аттарын аударып бере алмай, ешқайда олар сата алмай, көше алмай, сонымен сол жерде Қытайға құл болып отырған қазақтардың сұмдық жағдайы туралы сіздерге Саяхат деген ағамызды ұсыныс етіп осы туралы сұхбат жасаймыз. Бұл сұхбатымыздың соңында бұл әңгімелердің барлығын ағылшын тіліне және қытай тіліне аударып, оны да жариялаймыз. Қазірше Саяхат Еменбай мырзамен болған сұхбатты бастайық. Асәке, өзіңізді таныстырыңыз көпшілікке, сосын ары қарай әңгімені айтармыз. Мен Еменбайұлы Саяхат. 1969-жылы 5-ші айдың 10 күні дүниеге келген. Қытай Халық Республикасы Құмыл қаласы Қойлық ауылында дүниеге келдім. Мен
1994 жылдан 1997 жылға дейін діни мектепті бітіріп, қоғам ісімен араласып, сол жерде саяси кеңесте мүше болып жұмыс істедім. Қойлық ауылында имам болдым. Қосымша пошта телеграф идарасында жұмыс істедім. Сол кезде бізді жайылымды тынықтандырамыз, жайылымды қоршаймыз деген дүбірлі саясат шығып жатты. Сол саясаттың бөлшегінде 2000 жылы бір жиын ашылып, Құмылда судың қыстаңшылығын, бұл суды Алтайдың суын Құмылға әкелуді жоспарлап, үкімет, партком, саяси кеңес және біз бар бір үлкен жиын ашылды саяси партияда. Сонымен кейін ол 2002 жылы бұл саясат өзгеріп, таудың суын түсіреміз деп біздің Қойлық ауылының суын буды. Бізді ойға көшіретін боп осындай саясатты қолданып жатты. Қолымызда жайылым кінә шыққаны, мен ағам Ембайұлы Оразбектің қолында тастап кеттім. Оразбектің қолында тастап кеттім. 2013 жылдан 2016 жылға дейін жайылымның ақысын бізге берді. Одан бері қарай 2019-20 жылға дейін біздің жайылымымыз ақымызды бергенді қойып, біздің Қытайдағы сол туыстарымызбенен тіл табыса алмай қалдық. Олар үрей үстінде қалды. Осы жақтан шетелден яки бір тексеруші барса, бізде бәрі жақсы, бізде бәрі дұрыс, біз деген шалқып өмір сүріп жатырмыз деп олар қорыққанынан айтуға мәжбүр, солай айтады. Ал тіпті бұл жақта сіздер мысалы қоңырау да шала алмайсыздар. Біз осы бір ай болды, тек қана WeChat желісіменен андамында амандық қана сөйлесе аламыз. Одан бұрын ол да жоқ алған. Жалпы қанша жыл болды бұған? Бұған жалпы бұл 2 жыл болды толық. 2 жыл болды. 2 жыл болды толық. Адамдар бір-бірінің қатқа барып үзіліп қалды. Егер ол кезде біз Қытай бұл зұлым саясатын қолданбаса, біз өзіміз барып бұл ақшаны өндіріп алуға құқылы едік. Себебі жер сіздердің жеке меншік. Жер біздің жеке меншік 49 жылға берілген. 2046-ға дейін. Жеке меншігі. Заң бойынша ол 2046 толғанға дейін сіздің меншігіңіз болып қалады. Біз енді бәрібір бұл ақшаны күннің-күнінде аламыз біз. Біз қалқараға дейін арыз қыламыз. Неге дегенде біздің табанет маңдайымыз тиді. Оны дегенде Қойлықтың өзенін буып отыр бұдан. Қойлықтың өзенін буып, бұны Сандалын кен районына сатып отыр бұл суды. Не қылған кен районы? Сандалын көмір кен районы. Ол жерде көмір шығады. Көмір ерекше бірінші дәрежелі үлкен көмір. Жердің аты не, кеннің аты не? Сандалын. Сандо. Сандаулин. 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 Көмір кен районы. Осы біздің сол жайылымызға қатысты жердің суын аузынан тоспа қойып, бұны Сандалын кен районына сатып отыр. Суды. Ондағы қалықты біз сендерді Баяшат тұрмыс көшіреміз деп, қалаластырамыз деп апарды да, үй берді, үй бергенмен қолдарында үй куәлігі жоқ, Қытай жатқанда паңсаңжың жоқ. Жеке меншік екен дәлелдейтін құжат жоқ. Әшейін бір жалғалып отырған сияқты отыр. Иә. Сата алмайды. Өлгенше отыра бересің, бірақ сата алмайсың. Бірақ оны да бір күні Қытайдың саясаты өзгеріп, сендер төлейсіңдер деуі мүмкін. Енді ол жағын енді белгісіз. Ол жағы белгісіз. Себебі олар шынайы ол үйді берген болса, олардың қолына үй куәлігін беретін еді, меншік куәлігі. Иә. Содан кейін біздің тауда 3-4 қыстақ бар. Жалғызтерек қыстағы, Жақадөң қыстағы, Жетімау қыстағы, Қойлық ауылы қыстағы деген, Қойлық ауылы енді ауылдың орталығы жер болған, бұл жерде 4 мешіт бар болатын. 4 мешітті сол үйге қосып бірақ жермен жексеріп тастады. Сол ауылдарды бірақ қиратты. Енді Жалғызтерек деген жерде үйді оны қызыл кірпішпен кейін деп салған. Бірақ оны қиратқан жоқ, бірақ мешітті жермен қиратты. Қалған ауылда бір тал үй жоқ. Енді дәлел керек десеңіздер, оны суретінде жіберуге болады. Тіпті бұл мешіттердің орны спутникпен де анықтауға болады. Себебі қазіргі мына спутник технологияда ол мешіттердің ескі кездегі суретінде тұрады екен, кейінгі орны шағылғаннан кейінгі суретте тұрады екен. Міне қазіргі спутник өнері, жасанды жер серігі. Ал бұл мешіттер қай жылдары қирады? Бұл бір жыл болды қираған.
Яғни 2019-ды ма, 18-ді ма? 2018-ден бастап қиырады. 2018-ден бастап қиырады. 2019-ға дейін. Сіз сол жаңағы Қойлық мешітінің имамы болдыңыз. Мен Қойлық мешітінің Жаңсырық деген бір қыстағы бар. Аха. Соның имамы болдым, бірақ та мен бас имам болдым. Бас имам ба? Барлық мешітінің бас имамы. Жауапты болдым. Содан менің сабақтастарым бірақ түрмеде кіріп шығып жатыр. Өлген өлді дейік. Бірақ мен сол Қытайда болсам, мен де қылмыскермін. Өздер дінді оқытты. Мені де баяғы түрмеге қамайтын еді онда. Мен ол жақта Алланың қуаты Қазақстан еліміз, егемендік еліміздің арқасында осы Қазақстанға келіп мен аман қалып отырмын. Қай жылы келдіңіз жалпы? Мен 2003 жылы келдім. 2003-ке барды. Ал сонда жаңағы төрт мешіттің имамынан сол біресе кіреді, біресе шығады, біресе бір жыл жатады. Иә. Yeah. Қайта шығады, қайта қамайды, сөйтіп жүр. Иә, yeah, қайта қамайды жүр. Сол біреуі ғана аман қалғаны. Біреуі ғана аман. Иә. Yeah. Ал жалпы ол жерде жаңа өлді деген бір ақпарат айтпаңыз. Кімдер өлді? Ол жерде Қаржау молла деген молла өлді. Қаржау молла. Yeah. Фамилиясын білесіз бе? Фамилиясын ұмытып қалдым. Қаржау молла. Бұл Қойлық ауылының кемес ар жағында ана нені Армушаң деген ауылдыкі. Армушаң. Оның өліп, бұның 12 жылға соттап, 12 жыл толмай өліп қалды ғой. Сүйегінде берген жоқ. Мәйтін бермеді. Мәйтін. Неге дегенде 12 жыл толсын біз сотталып, сот біткенде береміз дейді. Ал оған дейін мәйтті қайда сақтайсыз? Өзіміз сақтаймыз дейді. А бұл қаншадағы имам бұл? Бұл сол бір 70 нешелік шығар. 72-ші жыл ма сондай. Мөлшермен. Сот біткенде мәйітті береміз дейді. Иә. Қашан сотталды? Бұл сотталғаны 1-2 жыл болды. Міне, былтыр қайтыс болды. 2018 сотталды. Иә, 2019-ның аяғында қайтыс болды. Бұл енді бұрында ақпаратта берілген. Ақпаратқа шықты ма? Берілген болу керек. Беріп жатқан. Ал бұл Қаржау молданың еліне, мысалы, фамилиясын білмедіңіз. Елін анықтауға бола ма? Руы не? Руын ұмытып қалдым, есімде жоқ. Баркөлдің қазақтары негізінен керей ғой. Керей. Басқа ру бар ма, керейден басқа? Көп керей жоқ. Басқа көбі керей, е? Ал сонда Қаржау да керей, е? Бірақ қайсы екенін білмейсіз. Қайсы екенін білмеймін. Жаңа Армушаң дегеніңіз екінші ауыл ма? Армушаң деген өз алдына сондай бір ауыл. Жоқ, ар дегеніңіз сол екі дегендегі ауыл. Иә, иә. Екінші мал шаруашылығы ауылы. Құмылдың шығыс жағында. Құмылдың шығыс жағында. Сонда бұны, бұл да жаңағы сіз сияқты 3 жыл дін оқып еді? Бұл да дін оқыған, бұл менің алдымда оқыған бұрында. Сізден бұрын дін оқыған, е? Қаржау молда. Yeah. Сөйтіп оны 12 жылға соттады, бір жарым жыл жатқасын, аяқ астынан 2019 қайтыс болды, мәйітін бермей отыр. Енді былтырда арыз берген мәлі түрмеде Пәтіхан Арсанұлы. Пәтіхан Арсан. Баркөл ауданының бас имамы. Баркөл ауданының. Бұл әлі түрмеде, әлі шықпады. Ешкімге кезіктірмейді. Осы бір кісі не өлі, не тірі екені белгісіз. Біз 2002 жылы үкімет өзі Гуанчжоу, Шанганға дейін апарған. Гуанчжоуда 23 күн оқып, социализм шоян бітірді деген диплом берген осы Қытай. Сондай бір... Гуанчжоудан ба? Иә. Халықтың бір сенімді азаматы болған, енді соны әлі түрмеде. Оны арыздандық, баруға, Қытайға баруға бізге не жоқ. Қытайдың зұлым саясатынан бара алмай отырмыз. Туыс туғанды сағындық, не олар келе алмайды. Оларға толық жауап бере алмайды. Біз енді осындай бір дамыған, қазіргі ақпарат жүйесінің барлығы дамыған, елге қосылып, етек жеңге қосылып, бүтін дүниежүзін шарлап, саяхаттайтын дәуірде туылып, Қытайдың зұлым саясаты мен соның бәрінен махрұм қалып отырмыз. Ал енді бұл жаңа Қаржау молда туралы айттыңыз. Тағы басқа қандай? Пәтіхан Арсанұлы өлі тұрысы белгісіз. Ол кісі Пәтіхан Арсанға сіз арыз бердіңіз. Қашан ұсталды? Ол 2018 ұсталған. 2018 ұсталды. Ол кісі де дінді сіз құсап сол Құмылдан оқып па еді? Ол кісі Баркөлден оқыған. Баркөлден оқыған. Бұл Баркөл үш аудан, Құмыл үш аудан ғой. Баркөл ауданы, Құмыл ауданы, Атырау ауданы. Иә. Yeah. Бұл Баркөл ауданында оқыған.
Бұрын әкесі үлкен молда болған, соғыстан оққан. Ал басқа тағы қандай молдалар өлтірілді жүр? Мен ол жағынан... Ұсталған? Ұсталған енді бәрі шықты. Бәрі шықты. Бір-бір түрменің дәмін көріп шықты. Бір-бір түрменің дәмін көрді. Ендігі қайтадан бұрынғы тағы бұрын қап кесек. Біз енді осы мына жайылым ақымыз біздің. Осыны ерекше даулаймыз енді. Неге дегенде біздің суымызды күніп үнгіне сатып отырады. Суды. Мәйлі оны енді өкімет мемлекеттің байлығы болып енді сата берсін. Ол жөнінде бізді тоқтан болмаған кейін оған ауыз ашпайық. Мұның мысал ретінде айтып отырым. Бірақ біздің ақалын маңдай теріміз, ата-бабамыздың тері сіңген жер өкіметтің өзі заңын шығарып, қолымызға 49 жылдық жайылым ақысын беріп тұрып, енді осы жайылым ақымызды бермей отыр. Ал жаңа суды дегенде қай-қай жерлерді суды буып алды сіздерге? Біздің Қойлық ауылының суын буды. Сайды буып алды. Сайды бірақ буды. Одан кейін Дебелдір Көкжарды буды. Қойлық ауылының суы Сәндолың кен районына түсіп, соны қамдап жатыр. Дебелдір Көкжардың суы Құмыл районын қамдап жатыр. Құмыл районын қамдап жатыр. Оның енді минус секундына Қытай талайлаған ақша тауып жатыр. Суды сатып. Суды сатып. Минус секундына ол бір жер астынан шығып жатқан алланың қазынасы. Одан кейін сол суды сатып отырып, халықты және біз өзі дөңгелек дәулетке жеткіземіз дейді, бірақ та бәрінің істеп жатқан айына 1000 юан, 2000 юан. Қайыр шығып жібертеңіз. Алатыны сол. 1000 юан деген 50 мың теңге, ол жерде ол түк емес. Ұзағанда 2000 юан береді. 100 мың теңге. Бәрінің аузын жауып отыр. Ал жаңағы жайлауыңыз сізге тиесілі, жайлау қыстауларыңыз қанша еді көлемі? Көлемі мен 3 жамы маған тиесілі жер 2940 мың жеріміз 196 гектар жер. 196 гектар жер. Оны сіз 97 жылы алдыңыз ба? 97 жылы тоқтан бойынша бізге берді 49 жылға. Бұл заң бойынша 2046 жылы аяқтау керек. 2046-2047 жылы аяқтау керек. Соған кейін маған осы соманы беріп тұру керек. Бірақ содан әзір мақұрым қап отырмыз. Бұл ақшаны өкініш көрей. Бұл мемлекеттен бір тұсас түсті бұл ақшаны. Қойлық ауылдығына кеп, Қойлық ауылдығының қазынасында сақтап отыр. Содан шығармай отыр. Мүмкін оны жергілікті әкімдер жеп алған шығар. Біз содан қатты күмәнданып, арыз қылып жатырмыз. Мәселен, бұны Қытай басшысы Ши Цзиньпин бұл ақшаны түсірді халыққа. Енді сол арызымыз жетіп жатыр ма, жетпей жатыр ма, Қойлық ауылында бұл ақша сақтаулы тұр. Қаншасын істетті білмейміз біз. Ал сізге беріп тұрғанда 2011-де жайлауларыңызды сіздерден тартып алдық. Жайлауға мал шығармайсыңдар деп, иә. Ал сол кезден бастап қанша төлеп өтті сіздерге? Ана жайылым пұлын. Жайылым пұлын сол, мәселен, маған ол кезде адеп бастағанда кісі басына 6500 жерден төледі. Осы 2016 жылға дейін бұл 7000 янға дейін өсті. 7000 янға дейін. Мен әзіргі азды сол 2016 жылғы есеппенен алып отырмын. Сонда кісі басына 7000 юаннан төлеп, сіздерге 3 адамға 21000 юан төледі жыл сайын. Иә, жыл сайын. 21000 юан сөйтіп, сіз 3 жыл алдыңыз ба? 3 жыл алдым, одан бері алмадым. 3 жыл алдыңыз, одан бері 4 жыл болды, әлі алған жоқсыз. Алған жоқ. Ал сонда бұлар сізге 7000 юан дегеніңізді сөйтіп 21000 юаннан беріп отырды, енді тоқтатып қойды. Тоқтатып қойды. Ал сіз 2017-ден бері алмадыңыз. Алмадым. Сонда сізге 3 жыл қарыз екен, 63000 юан. Иә, 63000 юан қарыз ба. Долларға шақсаңыз 10 жарым. 10500 доллар. 10500 доллар. Ал жалпы осы сіздерден сол қазақтардың ауылының бәрін қиратып, 4 мешітті шағып қазақтар көшті. Жалпы өзірде қанша қазақ отбасы бар еді? Өзірде 2003 жылғы мәліметте 150 отбасы болған. 150 отбасы. Мұның 40 қанша отбасы Қазақстанға кетті көшіп. 40 қанша? 100 отбасы өлді. Қалған енді әзір қаншалық өсті білмеймін. 100 отбасы қалды. 100 отбасы. 2003-тегі мәлімет. Яғни ауылдардың бәрін қиратып, қазақтарды тентіретіп жіберді деуге болады ғой. Болады, тентіретіп жіберді. Мешітін шақты, имамын соттады, өлтірді. Оның суын буып алып, өздерін қанағаттықты. Иә, қанағаттықты.
Бұның бәрі жасанды болып отыр. Жасанды. Бұның баладары, кішкентай баладар ұлттық тілден айырылды. Өзінің қай ұлт екенін білмейді. Осындай қиын жағдай. Әуелі талай адамдар жаназасыз көмілді жерге. Ұлттық дәстүрінен айырылып бара жатыр. Мәжбүрлеп отыр ғой. Мәжбүрлеп отыр. Мәжбүрлегенде бұл астарлы саясатпенен неғып отыр. Бұлай сыртынан қарағанда бір әділ мемлекет, әділ ұлт бәрін жасап тастаған, шетелден барып, ақпарат барып, бұны түсірсе, тек қана өздері орналастырады. Ой, бізде бәрі жақсы, қалайық, лагерьдің адамын кейін, шетелдің адамдары барғанда, лагерьдегі адамдардың алдарына бір-бір ұстановты қойып қояды. Сен шетелдің адамы келсе, осылай айтасың дейді. Егер осы біздің айтқанымыздай айтпасаң, сенің не әкеңді, не шешеңді, не сенің ана балаңды біз қинаймыз дейді. Қорыққаннан шетелдің ақпараты келгенде өтіріктен өзінің ұлттық киімін киіп, өзінің биін билеп, ана фабрикадарын өтіріп жүргізіп, сол көрсетіп, міне біз осындай үреге жеттік, міне осындай ақша тауып жатырмыз дейді. Мұның бәрі 100% жалған. Өтірік. Ал шын мәнінде олардың өмірі басқа. Шын мәнінде олардың өмірі басқа. Онда Сәке, сіз енді саяхат Еменбайұлы. Сіз жаңа жеке өзіңіздің арызыңызды да айттыңыз. Жалпы ауылдарыңыздың басына келген тауқымет тағдыр туралы оны да айттыңыз. Тағы бұл жерде кем қалғаны бар ма? Кем қалған енді негізгі жағын айттым енді. Кем қалған болу керек енді. Кем қалған болу керек. Оны егер есіңізге түссе, бізге тағы бересіз. Тағы да беремін. Пәтіқан Арсанұлы деген имам, Баркөлдің бас имамы. Оның сотталып кеткендігін оны айтып отырсыз, тұтқындалып кеткен, өлтірісі белгісіз. Өздері Гуанчжоуға, Гонконгқа апарып оқытқан, социализм институтынан диплом алып берген имам, ауданның бас имам, ол қазір түрмеде. Қанша жылда сотталған білмейсіздер? Оны белгісіз. Белгісіз. Барса, туыстары барса көрсетпейді. Көрсетпейді. Өлі екені, тірі екені белгісіз. Ал мына Қаржау молданың сіз қазір фамилиясын айта алмай отырсыз, бірақ оны қайтыс болған үшін. Шын, 100%. 100% шын. Руында біле алмайсыз. Бірақ сол Баркөлдіктер Қаржау молда туралы туыстар енді осы Қазақстанда туыстар бар ма? Қазақстанда туыстары жоқ. Жоқ, е? Жоқ. Онда құрметті көпшілік, мына тіркелмеген нағыз ата жұрт еріктілерінің телефон нөмірін жариялап отырмыз міне. Бұнда осы Баркөл Қазақ автономиялы ауданындағы Қаржау молда 12 жылға сотталған, өзі 72 жылға. Сол 2018 жылы тұтқындалып, 2019 жылы түрмеде қайтыс болды. Мәйітін бермеген, оның соттың мерзім аяқтаған кезде мәйітін береміз деген қитұрқы сылтаумен мәйітін бермеді. Оның егер 12 жылға сотталса, ол 2030 жылға дейін сонда Қытайлар мәйітті сақтап тұр ма? Ал бұл кісі 72 жылғы кісі, қазір 48-ді. Демек оның мәйітін бермеуіне қарағанда оны бірі қорлап өлтірді. Бір. Яғни денесінде үлкен жаңағы жарақаттар бар, екіншісі оны сойып, жаңа дене мүшесін сатып жіберген болуы мүмкін. Болмаса қалыпты жағдайда оның мәйітін беруге тиіс қой. Біз енді осы Қаржау молда туралы деректерді іздейміз. Қандай да бір деректерді білетін болсаңыздар, сіздер осы тіркелмеген ата жұрт еріктілерінің нөмірлеріне хабарласып беріңіздер. Мен нөмірлерді қазір айтамын. Әбілқайыр 8-775-666-1123, Дәулетжан 8-701-178-68-68, Тілек 8-702-639-88-82, Гүлжан 8-707-280-58-78. Ал осы нөмірлерге сіздер беріп, осы Қытайда қорлықпен өлтірілген Қаржау молда, сырлы жағдайда өлтірілген және мәйіті берілмеген Қаржау молданың фамилиясы, фотосы, суреті, олардың туысқандары, қандай да бір адамдар болса, деректер болса беріңіздер. Ал Қаржау молданың таныстары болса, ол кісінің құжаттары, егер Қазақстанға келген болса, құжаты, көшірмесін жергілікті көші-қон полициясынан алып, көшірмесін алып, сөйтіп бұл кісілер туралы бізге ақпараттар беріңіздер. Ал ендіше біз бұл бүгінгі сіздің жеке басыңыздың жаңағы ала алмай отырған жайлау қыстауларыңыз туралы арызды ағылшынша және қытай тіліне аударып, сосын бүгінгі сұхбатымызды аяқтайық. Okay, let us continue it in English and Chinese Mandarin. First in English, after then Chinese Mandarin. Today our visitor is Eminbai Sayahat. Eminbai Sayahat, born in China and immigrated from China to Kazakhstan, now already get Kazakhstan citizenship.
His family name is Emenbay. Name is Sayahat. And he born at the 10th May 1969. And his Kazakhstan ID card number is 04466-7209. And his Kazakhstan United tax number is 6905103-02952. And he said so many information about his villages and his hometown in Koyluk village, Hami district, in Kazakh language, Humul district, in Xinjiang. And he said that he gets gross lands from government 1947. And his gross lands volume is 2,940 mu. In by hectare is it is 196 hectares. 196 hectares. And this gross lands he get it from government 1997 and signed the one contract for 50 years. And this contract will finish the 2047. But Chinese government stopped this contract by themselves, and they didn't allow Mr. Sayahat Emenbay use this gross lands anymore. And they stopped the Kazakh nomads use this gross lands anymore. And they said that they treated the Kazakhs and said every year they will pay money to the Kazakhs. Okay? And every person 700, every person 7,000 Chinese yuan. And in Sayahat's family, there are only 3%. And they every year they pay for them the 21,000 Chinese yuan. 21,000 Chinese yuan, it is almost called 3,500 US dollars. But after the 2017, Chinese government didn't pay for them, and already passed the 3 years. And Mr. Sayahat Emenbay said the Chinese government owe him 3 years gross lands fee. It is almost 63,000 yuan, it is almost 10,500 US dollars. And he said also next information that his village persons, all of them now moved by local Chinese government to the Hami city, and their villages and their all grasslands and the agricultural lands occupied by government. And the Chinese government treats these nomadic people, they will give these nomadic people the free house and let them stay at city. But all the Kazakhs, they hasn't any kind of real estate documents, and they now living in the big buildings, and but they haven't any kind of real estate documents, and they can't sell this real estate, just living here. And in his village, almost 150 families living this village in Hami city, Koyluk village, but almost 40 families already immigrated from China to Kazakhstan, and more than 100 families now living in China. And the second problem is Chinese government, they occupied the Koyluk village, Kokjar village, and in the Kokjar village is belongs to Devildrik Mountain, Devildrik Township, and all this Koyluk and Kokjar, all this the Chinese government now occupied it, and didn't allow Kazakh people living here. Moved by from the hometown, and in the hometown Chinese government made two dam. The first dam is made in Koyluk. Koyluk, second dam made in Kokjar. And now the dam is the water now selling by this Chinese company to the local persons, and they selling the waters. And all Kazakhs, they lost their homelands, and the Chinese government destroyed all the Kazakhs' houses. Even they destroyed the four mosques here. First is because Mr. Sayahat said Zela has four mosques before, and now four mosques, all of them are destroyed by Chinese officials. First is the mosque belongs to Koyluk
виллежа, зо койлук виллежис мосук, секунд из джетма виллежис мосук, сиде из джака дун виллежис мосук, форс из джалгиз терек виллежис мосук, and this four villages мосук is all of them are destroyed by Chinese government. And Mr. Sayakat already immigrated from China to Kazakhstan, now he is safe, but another mosque's imam, all the imams, all of them are arrested and some of them already died in jail and some of them is unknown. Dead or alive, nobody knows. For example, all the mosque imams, all of them are arrested and released sometimes after they are arrested again. For example, one of the imam called the Karjao, his family name unknown. We just made one announcement for Karjao imam. Karjao, his name is Karjao, family name is unknown. He died because he worked at the number two nomadic villages, and in Chinese language called the Armuchang, and he is imam working by the Chinese government and working as Chinese permission, but Chinese government arrested him 2018 and sentenced him for 12 years, and he born at 1972, also studied in Islamic college 3 years and worked as imam. But after he died in jail, Chinese government didn't give his body to his family members because Chinese government officials said he sentenced for 12 years. Only after 12 years he will give his body to their family members. And the second imam is Pathan Arsam. Pathan Arsam is he's the main imam of the Barkol County. Now, he is dead or alive, nobody knows. Chinese government sent Pathan Arsam to Guangzhou and Hong Kong, and he already finished the Socialism Institute and got diploma from Socialism Institute. But Chinese government also arrested him 2018, and now Pathan Arsam, the imam of the Barkol, who finished the Barkol Islamic College, now nobody knows. Dead or alive, nobody knows. OK， 我们再次用中文叙述今天我们的访问者，他叫叶明白萨亚哈，1969年5月10日出生，这是他的哈萨克斯坦身份证，他的姓是叶明白名是萨亚哈，1969年5月10日出生，这是他的哈萨克斯坦身份证的背面，他的身份证号码是044667209，而他的同一商区号是69051030952，他将爆料说他的有关他属于他的草原。这位萨亚哈先生说，1997年他跟中国政府签订了50年的合同，获得了2940亩的草原，这是相当于是196公顷的草原。可是中国政府单方面停止了这个草原使用权利。从2011年开始，他们就是不让这些哈萨克牧民在草原上放牧。就这个原因，他们骗这些哈萨克牧民说，他们要给他们付钱，就是每一个人7000块人民币，要给他们家三口人要21000块人民币。可是，过了从2013年到2016年，他们就开始给他们付钱，因为他们政府占用了他们的草原，就是每年给每头人7000人民币，强调是20000。1000人民币就是给他们骗他们。可是自从2017年到现在，中国政府连一分钱都没给他们付，因为他们无法获得任何就是草原补助金。所谓的草原补助金，就是中国政府占用了他们的草原以后，为了就是安抚这些牧民，为了就是骗这些牧民，就是给他们付的一个小小的一个钱，就是等于是封口费，相当于是封口费。这些就是善良的牧民们，就是上了他们的党，上了中共的党。可是2017年之后到2020年，他们中国政府一分钱都没付。就是萨亚哈的先生说，他们每年20000，总共是63000人民币，相当于是一万零五百美金。
тақай саяхат шеншін табаулы шо тат сойуды сүмеймін сенсе батамын жүсі буду фаңчи тамда жаян еме тамда жаян бе жүнгүн жән лингла раң жүше мүмеймін батамын чаңжы шиңді и чаңжы шиңді әндүн да хамин шыл емен жүге цонлаймен зай чыңшылы шыңху көді жүше мүмеймін сенсе бе жүнфу чаңжы шиңді әмпай да хамин шы жүнфу со жүнфу ған кәші пен тамын шо шы яу ге тамын мен фей әндүн фаңзы еме тамын жән лингла тамын жи чен му жи чен гүң чинді тамын да цау юан жүсі зу зүң лю шалай да цау юан 说是给他们免费安排这些楼房，结果是连这些楼房的这个房产证都不给他们办理，他们没有任何证件。如果他们想移民国外，或者如果他们想做其他的事，他们连这个房子都买不出去，因为他们没有证件。当时他们的村里面大概有150多户人家，现在大概40多户人家早已移民哈萨克斯坦，100多户人家留在新疆。 现在的问题是，他们那些山谷都已经被中共或者他们的中共的那些马在公司们，所占领非法占领，包括这些回龙的这个山谷，包括国家的山谷，德彪德乡的国家山谷都已经被他们占领了。而这些占领的，他们在那边做了这个水坝，把这个水卖给那些三岛林每筐，包括这个哈密市的这个水，主要是通过这个国家山谷的这个水坝，由这个来提供。 他们这些哈萨克通通被政府强制性的安顿到这个哈密市里面，结果他们把领土给失去了。他们把这个鄯善的哈萨克村庄通通的拆掉了，包括清真寺，把这个四个清真寺拆掉了。第一是回龙乡的清真寺，第二是杰特茂乡的清真寺，第三是扎哈东乡的清真寺，第四是扎克斯特克乡的清真寺。 这位萨哈先生他说他已经移民哈萨克斯坦，就是他就是幸免于此，他避免了一次绝难，可是他的好多同事们，包括那些清真寺的主持们，都已经被判刑了或者死在监狱里面。比如说卡扎尔，朱彻，卡扎尔伊玛目，卡扎尔阿訇，他是这个二牧场的清真寺主持，也是阿訇，他2018年被逮捕。 他被判刑12年，后来2019年他死在监狱里面，可是他的尸体没有交给他们的亲戚，因为这个中国官方说他被判刑12年，12年之后才把这个尸体交给他们的亲戚。他是1972年出生的人，因此我们怀疑他的内脏很可能被强制性的活摘取关了。除了这个，我们无法有其他的理由。还有一个理由，他很可能在监狱里面苦心逼供，很可能是折磨致死，因此他的尸体没法交给他的亲戚们。还有一个问题是。 巴里坤哈萨克自治县的，就是县里面的这个清真寺主持，他是2002年被中国政府派到广州、香港，是旅游甚至政治学习，曾经在广州的社会主义学院毕业过。他也是在这个巴里坤的这个宗教学校里面学过宗教知识，被政府同意安排巴里坤哈萨克自治县当清真寺主持。现在他已经被逮捕。 十死十活，无法得着，这就是巴里坤哈萨克自治县的哈萨克人的遭遇。